Қазақшылықты қою керек. Денсаулық алдымен адамның өзіне қажет. Ақмола облысы Зеренді ауданы халқымен кездескен Бердібек Сапарбаев жыл сайын медициналық тексерістен өтпей өзіне немқұрайлы қарайтындарға ескерту жасады. Вице-премьердің айтуынша осындай салғырттықтың кесірінен ауру балалардың саны артып барады. Аймаққа сапарында үкімет басшысының орынбасары бала тәрбиесіне қатысты алаңдаушылығын білдіріп, кітапхана мен спорт залдардың қол жетімді болуы қажеттігін айтты. Толығырақ әріптесім Лаура Қуанышқызы тарқатады. Таңсәріден Көкшетау жұрты жәрменкеге асыға жетті. Ауыл шаруашылығы өнімдерімен тағамның түр-түр қойылған алаңда Бердібек Сапарбаев асықпай аралап шықты. Нанның бағасын сұрап, халықтың жай күйіне құлақ түрді. Нан қанша деп отыр? 700 теңге. Кешірім көрсетейін бе сізге? Мінекей. Бұл қанша грамм? 550 граммаған. 550 грамм? Қалалықтардың жайын көрген ол бірден облысқа қарасты Викторовка ауылындағы орта мектепке барды. Оқуда озат әрі тапқыр балалардың туындыларымен танысты. Мәселен, 6-шы сынып оқушысы Влад Гончарев ауыл шаруашылығында қолданылатын машина роботты ойлап тауыпты. Какие оценки? По математике сколько? Сонда яғы үкмет мүшелері Викторовка ауылының жергілікті жұртымен де жүздесті. 150-ден астам тұрғын қатысқан жиында көпшілік толық түсін алмай жүрген мектеп оқушыларының жаңа білім жүйесі, атаулы әлеуметтік көмек, міндетті медициналық сақтандырудың тетіктері қайта түсіндірілді. Кездесу соңында халық түйіні тарқамаған түйткілдерді көтерді. У нас вода пол деревни вода есть, который водопровод старый, ломается постоянно. ТО Викторовка будет пол деревни воды, ну всю деревню обеспечить не могут, пожалуйста, это наша единственная просьба. Есть вопросы по отношению централизованного обеспечения. Орталықтандырылған ауыз сумен қамтамасыз етуде әлі де шешілмеген түйткілдер бар. Бұл жерде маңыздысы құжаттарды дұрыс рәсімдеу керек. Облыстағы ауыз су мәселесін естідім. Ол үшін бюджеттен 300 миллион теңге қарастыру керек. Сондықтан облыс әкімі мен үкімет мүшелері бірігіп атаулы проблеманы келесі жылы түбегейлі шешеміз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев тамыз конференциясында алдағы 4 жылда мұғалімдердің жалақысы 2,5 есеге жоғарылауы тиіс деген еді. Сондықтан вице-премьер жауапкершілік тек оқушыға ғана емес, ата-ана мен ұстазға да теңдей артылады деді. Ал оқушыларды оқыту мен білім сапасын бағалаудың тың жүйесін Шолпан Қарынова талдап берді. Бағалау қазір критериалдық бағалау жүйесі деп аталады. Критериалдық бағалау жүйесінің ішінде бағалаудың екі тапсырмасы бар. Біріншіден ол сор және соч. Сор деп отырғанымыз бұл әр пән бойынша 90-дық білім мазмұны болатын болса, оның бір бөлігі жаңағы сор деп аталады. Ол бөлім бойынша бағалау. Бірнеше тақырыптарды өткеннен кейін мұғалім оқушылармен жаңа осы бөлім бойынша не оқыты, не түсінді, соның бір қорытындысын өткізіп, шағын бақылау жұмысын алады. Вице-министрдің сөзінше жаңа жүйенің артықшылығы көп. Бұдан былай оқушыға күнделікті баға қойылмайды. Тек бір бөлім бойынша алған білімі тексеріліп, бақылау алынады. Ал 90 бойғы жиған тергені екінші реттік бақылауда белгілі болмақ. Лаура Қуанышқызы, Марат Таубаев, хабар 24, Ақмола облысынан.